Тариха, хорош. Жаңа маусымда хабар арнасында жаңалықтар өте көп өкін. Байқадың ба? Байқадым. Кейінгі кезде телехикаялар ұнап жүр. Айтпамына, біздің үйдегілер бар ғой. Қолдар қалт ете қалса болды, осы экранның алдында телміріп отырады. Қайта жақсы ғой, өзіміздің отандық өнім көбейеді. Телміріп көргендер жақсы қуаныш. Жақсы, жақсы, әрине жақсы. Айтпақшы, осы телехикаялар түсіретін режиссерлар менен ойнайтын актерлар және продюсерлар келді біздің бағдарламамызға. Қош. Бастайық тезірек. Сұхбат алайық. Алайық, ендеше онда көрерменмен амандасып алайық. Амандасып алайық. Жүр, бастайық. Ерлері аттан түспейтін, мимансыз ас ішпейтін. Қонақ келсе құт дейтін, әр қашан төрге шық дейтін. Досқа пейілін, ұрпаққа тілегін, қонағына төрін ұсынған. Қазақ елі амансыздар ма? Құтты қонақ болсаңыз, алған екей төрлетіңіз. Сыбаға бізден, қонақ кәде сізден. Төрге жайғассаңыз, біз бастаймыз. Телехикая сізбен біздің күнделікті өміріміздің көрінісі. Сондықтан да біз өз өмірімізді сырттан бақылаймыз, зерттейміз, түйсінеміз. Кейіпкерлермен бірге қуанышты сәттер еске түсіп, бірге жадыраймыз. Олар қамықса, бірге жабырқаймыз. Хабар арнасының көрермендерін сондай күйге бөлеп жүрген мәдениет үйі телехикаясының актерлары мен режиссері бүгін бізде қонақта. Таныс болыңыздар, телехикая режиссері Ботагөз Кенішбай, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Шынар Асқарова және де жас актриса Ақниет Белясар. Қош келдіңіздер, сау кесер құтты болсын. Рахмет. Рахмет. Саламатсыздар. Шығыла, үйде істеме тұрған тұқшаугім, плойка, өтік бар ма бәрін? Жасап көйінде бедін? А? Стоп! Сәулебек, ой, Дастан, біз деген сұхбат беруге келіп отырмыз, образдан шыға бер. Дастан, әлі образдан шыға алмай жүрсің. Осы рөлі ұнап қалған ғой. Таныс болыңыздар, біздің кешіріңіздер. Мәдениет үйі телехикаясының басты кейіпкері Дастан Қасымшал. Қош келдің, төрлет. Кел отыр. Рахмет шақыруларыңызға. Дәл қазір мәдениет үйі телехикаясы хабар арнасында көрсетіліп жатыр. Иә. Сау кесер, құтты болсын тағы да. Рахмет. Өз ойларыңызды айтыңыздар, көріп жүрсіздер ме, қандай кемшілік түсі бар, қандай өздеріңіз алған әсерлеріңіз бар? Барша әріптестерімізді құттықтаймыз. Сау кесермен, енді өзіңді сыртынан көрген кезде, актер ретінде, көптеген кемшіліктерін көресің. Өзіңе өзің сабақ болатын тұстарын байқап жатасың. Сондықтан да мен өзімді көбіне қабылдай алмайды екен, шынымды айтсам. Бірақ енді телехикая өте үлкен, сондай бір өзінің бір мәдениеттілік, сондай бір үлкен бір деңгейі бар сериал болыпты. Жаңағы қисық сөздер, шым-шыма сөздер емес, бұл жерде нағыз ауылдағы таза бір әдемі көріністер бейнеленеді. Соның бәрін көріп, сол жерден туындаған керемет-керемет ситуациялар. Жалпы наурыз айында жоба басталды, біздің дайындау кезең бар, одан кейін түсірілім кезең бар, монтажын тренировочный период деп айтамыз. Жалпы түсірілім 2 айға созылды, 14 күн шамасында біз қалада болдық, осы Алматы қаласында бір жарым айдай ауылда түсірдік. Сұхбатымызды үзе тұрып, бағдарламамызға тұздық болар, бейне сюжетке кезек берекші. Қазақ кинематографиясындағы тоғысқан тағдырлар мен шегіртке телехикаяларынан бастау алған сериалдар саласы біраз уақытқа дейін кешеуілдеп дамығаны белгілі. Сол аралықта Мексика мен Бразилияның қалаберді түрік пен кәрістің телехикаялары экранымызда сауық құрып, көрермендеріміздің көңілін аулай тұрғаны белгілі. Дегенмен бүгінде бұл үрдіс отандық продюсерлердің еншісіне қарай оң шешімін тауып, қазақ тіліндегі телехикаялар көші түзеле бастады. Кино мамандар бас қосып, аудиторияның сұранысын қанағаттандыру жолдарын қарастырды.
Әр телеарна өз аудиториясын зерттей отырып, теле өнімнің тақырыптық, идеологиялық қырларын саралай келе, телехикая саласын мықтап қолғалды. Нәтижесінде Хабар телеарнасы тракторшының махабаты, шашу, мезгілсіз махабат, келін, қарлыға шуя салғанда хикаялармен қазақ көрерменін теледидар алдына қайтара білді. Адам бақытты болу үшін сондай бір көп еш нәрсе керек емес сияқты. Мысалы, қазір менің жанында отырғанның өзі бір бақыт, үлкен бақыт. Арнамыздағы жаңа маусымда көрсетілетін телехикаялардың қатарын «Мәдениет үйі», «Рауза», «Қарлыға шуя салғанда екі», «Балтагөлде бақытым», «Армандастар», «Кебенек», «Дала ғырандары», «Көкжал», «Бегзат» толықтырып отыр. Кластасым, махаватым, кластас махаватым, а-а-а-а. «Мәдениет үйі» телехикаясында консерваторияны жаңа тәмәмдаған шұғыла атты қыздың Төртбұлақ ауылдық мәдениет үйіне жұмысқа орналасуы ұтымды әзілдері мен қызықты оқиғалық құрылым арқылы көрермендер көз айымына айналып келеді. Ал «Рауза» телехикаясы басқа қалаға қоныс аударып, өмірін түбегейлі өзгертуге бел байлаған қыз тағдырын баяндай. «Рауза» асқа қармандарына жете ала ма? Әлде барлық жоспарын ысырып қойып, махаббат идиллиясын таңдай ма? Шытырманға толы оқиғаның шешімін арна көрермендері бірге шешіп келеді. Ұстаздардың мәртебесін көруді мақсат тұтқан 15 бөлімнен тұратын «Балтагөлде бақтым» телехикаясы да көптің көңілінен шығып, жоғары бағасына ие болып отыр. Отандық телемамандар алдағы уақытта да тың идеяларға толы телехикаялармен арнамыздың көрермендерін қуантуды жоспарлауда. Себебі биыл «Хабар» телеарнасында 12 телехикаяның тұсауы кесіледі. Құрметті көрермендер, сіздер «Хабар» арнасының эфирінен ақпаратты сазды «Түрледіңіз» бағдарламасын көріп отырсыздар. Ботагөз, енді бұл сериал басқа сериалдарға қарағанда несімен ерекше? Жалпы басынан бастасақ, сценарийдің өзі өте қызық. Автор жайлы айтып кетсеңіз. Иә, авторлары Жамид Көшербаев, Рүстем Арсланов деген ағаларымыз жазды. Оқыған кезден бастап өзіне баурап, бірден бір шығармашылық бір ойлар туындап, жақсы басталды. Жанрына келетін болсақ, бұл комедия. Бір тұрпайы емес, бір әдемі, сонда өзінің жанрында классикалық комедия. Бұл жерде бізде бәр бар, поэзия да бар, музыка да бар, әдемі бір ауылдың атмосферасы бар, қаланың да көріністері бар. Өте керемет актерлік құрам. Жалпы түсірілім тобы толығымен кәсіби деңгей жоғары мамандар болды деп айтсам. Сіздер екі режиссер болып жұмыс істедіңіз, Мерей Маханов, екеуіңізге қиын болған жоқ па? Режиссерлық шешімді қалай жасадыңыздар? Және толықтыра кетейік, Мерей Маханов сіздің жұбайыңыз. Солай ма? Иә. Енді қиын кездері де болады, қызығы да болады. Жалпы біз режиссер ретінде алдын ала дайындалдық. Өзіміздің режиссерлық сценарийімізді жасадық, эскиздарымызды сыздық. Біз толығымен 100% деп айтпай қойын, 90% дайындалып, алдын ала түсірілімге дейін жазылып, оны барлығы қойшы оператор бар, бәріміз кеңесіп, бір ортақ дүние жасадық. Толығымен қағазға түсіріп, өз ойымызды сол жерде керсетін жеріміз болса келісіп, ұрсатын жеріміз болса ұрсып, алдын ала дайындалып, содан кейін алдын ала ұрсып алдық дейсіз. Енді түсірілім алаңында оған уақыт кетпесін, оған жалпы актерлық, шығармашылық, техникалық топтың уақытын алмайық, көңіл күйін түсірмейік деген мақсатпен жалпы профессионал ретінде біз алдын ала дайындалып, тіпті сызбаларымыз әлгінге дейін бар. Енді шығармашылық мықты дедіңіз, енді кімдерден жасақталды? Техникалық шығармашылық тобымыз біраз жобалар жасап жүрген біздің әріптестер. Ол қоюшы операторы Дастан Молдабеков, қоюшы суретшісі Ұлан Айбергенов, киім жөндегі суретшісі Маржан Кәріпжан, грим әрлеушісі Аида Шайзада.
үлкен қой шығармашылық топ. Көп жағдайда аталмай қалатын түсірілім топ болады. Көп жағдайда телехикая болсын, кино болсын. Продюсер, режиссер, актерларды ғана танып отырады бәрі халық. Мысалға айта кететін болсақ, невидимый фронт дейді ғой бұларды. Суретшілер, оператор, администрация, киім, костюм, грим. Солар жәлі, мысалы, айта кететін болсақ, олардың жұмысы, актерлардың жұмысына қарағанда, 10 есе қиын. Және де сол бүкіл түсірілім тобына үлкен-үлкен алғысымызды айтамыз актерлардың атынан. Актерлік құрам жайында тағы айтып кетіңіз. Аха, актерлік құрам бізде белді біздің еліміздің актерларынан тұрды. Ол Айдос Бектемір, Бекжан Тұрыс, Гүлжамал Қазақбаева, Шынар апайымыз отыр, Сафуан Шаймерденов, Гүлнар Сейтімбет. Гүлнар Сейтімбет. Одан кейінгі жас буыннан Ақниет отыр, Дастан, Рамазан, Амантай, Шерхан, Пірназар. Актерлік құрам өте кең. Қай ауылда түсірілді мәдениет үйі? Қордай ауданының Қарагемер деген керемет бір ауылында түсірілді. Ол ауылды неге таңдадыңыздар? Жалпы сценарий жазылу барысында ескеріле отырып жазылған секілді, үйткені біздің сценариймен өте бір жанасып жатыр. Ол жердің табиғаты, ол жердің түсірілім алаңдары, көлі де бар, тауы да бар, жазығы да бар, сондай бір керемет ауыл. Ауылдың адамдары қалай екен? Ауылдың адамдары, ой! Керемет. Бізде Нұржігіт деген бір бала болды. Сол ауылдың баласы. Жалпы масалық сахналарда ауылдың адамдары келіп қатысып, араласып тұрады ғой. Бірақ ана бала күнде келеді. Бірақ біздің енді түсірілім алаңдары әр жерде ғой. Бірақ ана бала қай жерде екенімізді тауып алады ғой. Көп ауылға барып жүрміз ғой, көріп жүрміз, қонақ болып барып жүрміз. Бұл ауылдың ерекшелігі енді өте қатты таңғалғаны бұндай ауылдар әлі бар екен ғой деп. Айран сұттасын. Тәубе бар. Айран сұтты, ол айран сұтты бөлек әңгіме ол. Саумал. Бұрын, ана, әкешілеріміз айтып отырушы еді ғой. Мына 5 жасар баладан 70-80 жасар қарияға дейін, мен көшеде мен болсын, Ботагөз ханым, Шынар апай болсын, Ақниет болсын, басқа актерлар болсын. Өтіп жазды, танысын танымасын, асылын жүріп, амандасып кетеді. Ботагөз ханым, сізге сұрақ, сол ауылдан актерлар таңдаған шығарсыздар, енді елші өнеркенші дейді, есіңізде қалған кейіпкер болды ма? Менің қатты есімде қалған сол кішкентай бала Нұржігіт. Сол Нұржігітке сәлем жолдағым келеді. Бәріміз сәлемді, бәріміз жолдағы. Өйткені күнде бізден тіпті актерлардан бұрын келіп алып күтіп отырады. Сосын енді жаңағы жалпы массалық сахналарға ойнатқызамыз ғой, былай жүр. Стоп дегеннен, дубль дегеннен тура жаңағы тұратын жеріне қайтадан тұрып, дәті бұл жүр сондай маман болып алды. Ал жалпы ауылдың ішінде әрине көп деген, біз алдын ала бөлек ауылға кастингті жасадық түсірілімнен бұрын. Біраз сахналардан өнді көріп жатсыздар. Таланттың бәрі ауылда деп босқайт маған. Ауылдан шығады, және олар сондай шынайы. Шынар ханым, сіз кімнің образын сомдадыңыз? Образыңыз қалай? Қиын болды ма? Өзіңізге жақын бәлде жат па? Өте керемет образ болды. Анау-нау емес, әкімнің әйелін ойнау деген. Бейдет билеп па? Керемет. Бейдет билейін десе әкімнің әйелі. Өте дұрыс айтасыз, сабырлы. Осындай жаңағы ұранды сөзіміз бар. Сен әкімнің әйелі деген атқа лайық болуын керек деп менің аузымды жауып қоятын тұстары өте көп. Сол бір сөзбен ақ сен өзіңнің образыңды аша бересің, толықтай бересің. Мысалы, мен енді әкімнің әйелі болғанда енді кез келген келіншек үлкен бастың мойны деп айтады ғой, қалай бұрғысы келсе де. Бірақ үлкен тұлғалы, кез келген мемлекетте үлкен тұлғалы азаматтардың жанында, дек, артында тірегі болып тұратын ақылды әйел деп санаймыз. Шынар ханым, актердің бірден бір бағы ол партнеры. Сіздің партнеріңіз Бекжан Тұрыс. Менің бұл жердегі бір образымның бір жақсы шығып жатқан тұстары болып жатса, ашық ол деген астын сызып тұрып,
толық нұсқалы айтуға болады. Ол менің әріптесім, бірге бір қара шаңырақ астында жұмыс істеп жатырмыз актер болып, Бекжан Тұрыс деген азаматтың үлкен көмегі тиді десем болады. Ал енді сіз күнде Әуезов театрын сахнасында ол кісімен бірге жұмыс істеп жүрсіз, партнер болып жүрсіз. Ал енді жастар не дейді деген? Бекжан аға мен, Шынар апай мен, Айдос ағалар мен партнер болған қандай екен? Ағнет бастасын. Ағнет? Әрине, мен үшін ол бір үлкен тәжірибе, бақыт десем болады осындай. Кішкентай кезімізден бері Бекжан ағаны да, Шынар Асқарованы да білеміз. Телевизордан көріп жүрміз. Олармен партнер болу оңайға соқты. Олар өздерінің тәжірибелерін, ақылдарын айтып отырды. Бір жақсы партнер болдық. Қаймыққан жоқсың ба олардан? Жоқ. Негізі басында рольді осы сценарийді оқыған кезде ойлаған болатын, қалай болады осы актерлармен, айтып жатады ғой, мінездері бар біреулердің деп. Соны ойладым, мінезіміз қалай, келем екен, қандай кісілер. Мыстар басқан жоқ? Мыс деген жоқ, қарапайым кісілер. Ұрысқан жоқ барасында? Ұрысатын жерлерде ұрысты. Болды ондай кездері. Не деп ұрысты? Дастан, өзіме сұрақ қойсам, қазір негізі комедиялық жанрларға түсесің, тарихи киноға түскін келе ма, драмаға түскін келе ма, сонда сұрақтар енді мен енді жауыр болып кеттім, өзің қалай ойлайсың? Штамп болып қалам деп қорқып отқан жоқсың? Жоқ, актер ретінде комедиядан қорқпаймын, бірақ актер бір жанрда ғана тұра бермеу керек деп есептеймін өзім. Өйткені комедияны сан түрліғі ойнауға болады, егер қолыңдан келсе. Жаңағы Дариға сұрағына әрине ойнаған келеді. Мысалға менің өзімі арманым бар, бір жағымсыз рөл ойнаған келеді. Мен неге армандамайым сонда айтық қой? Мен армандамайым. Менің арманым бір жағымсыз рөл ойнаған келеді. Актер жалпы бала сияқты көп армандау керек дейді ғой. Жанрға енді армандамайды келеді. Армандау керек. Армандау керек, дұрыс айтасың. Әр адамның арманы әртүрлі ғой. Менің әзірше, мысалға, өзімнің саламда, актер мамандығында ол бір өзінше бір арманым. Үлкен мақсатым демейм, ол да бір кішігірім арманым. Көрермендер қалыптасып қалады ғой. Сені бір белгілі бір образда көріп, соған үйреніп қалады да. Мысалы, комедияны ойнасаң, комедия. Мысалы, біздің ағамыз бар ғой. Дүниеден өтіп кетті. Сол кісі мысалы армандады Абайды ойнауды, да? Біздің Құдай берген ағамыз. Сол бір интервьюында естіп отырсаңыз, Абайды ойнау арманым депті, да? Қандай үлкен трагедия жатыр бұл жерде. Мысалы, қабылдай алмайды. Ол кісі сахнаға шыққан кезде, мысалы, ол кісінен бәрі басқадай образды күтеді, мысалы. Мен енді осы уақытқа дейін менің актерлық жаңағы өмірімде жағымсыз кейіпкер болмапты. Осы бұйыл мен бір сериалға жағымсыз рөл ойнауға келістім. Бірақ енді білмеймін, көбінің көрермендердің пікірі де жазып жатқан маған енді. Дайректке хат жазады ғой бізге. Сол кезде айтады, ой, біз сізді қабылдай алмай атырмыз, сіз сондай бір мейірімді, сіз сондай аналарды ойнап жүрген, сіз мынандай образға келмейсіз дейді. Кейбіреулер айтады, міне шеберлік деген қайда жатыр. Дастан, кейіпкер жандылық деген болады енді өзің оқыған сол. Мына мәдениет үйіндегі сенің образың, рөлің өзіңе жақын ба табиғат жағынан? Электрик болдың ғой, Сәулебек деген электрик, бүкіл ауылдың шырақшысы. Иә, шырақшысы демекші. Физика жағынан қиындау болды. Физикалық тұрғыдан қиын болған себебі, өйткені өмірімде бағананың басына шығып көрмегем. Өмірімде мотоцикл айдап көрмегем. Осы мәдениет үйінде мотоцикл айдап үйрендім, бағанаға шығуды үйрендім. Басында түсірілім алаңында 3 күн үйрене алмай жүрдім. Төртінші, бесінші күні қалыпты жағдай болып кетті. Ұнай бастады бағанаға шығу деген. Содан шығамай жүрсің? Содан шығамай жүрген жоқпын. Сәулебекті сағынып жүрмін. Өйткені актерлық құрам өте жақсы таңдалған болды. Оның үстіне бәріміз, мысалы, ауылда, бәріміз бір үйде жатамыз. Бәріміз бір үйде жатамыз. Түсірілім біткеннен кейін отырып, талқылаймыз рөлімізді. Бірейдің баласындай. Иә, бірейдің баласындай болды. Қызық болды, өте қызық өтті. Сондықтан Сәулебек сағынып жүрмін да. Ал Сәулебек шұғыланы сағынып жүр ма? Сәулебек қат сағынып жүр шұғыланы. Ал Дастан Қазымшал... Көргіз келмейді. Деніп бастасаң. Жоқ. Силастығымыз
партнерлығын дөстік болды ма, Дастан, соны айтшы болып жәрек? Болды. Болды. Сол ба маңызсе? Өйткені, мысалға, рөлге дайындалатымыз. Мысалға, алдын ала дайындалған сақналарымыз бар. Сол кешке түсірілімден кейін келесі күннің сақналарына дайындықтар болды. Ал Ақниеттің жаңағы көп емес енді сұраған кездері болды. Былай істесек болады, былай істесек. Өте талантты актриса. Ойламаған жерден аяқ асты. Былай істесек қалай болады деп идеялар айтты. Мәдениет үйі телесериалында сіз қаланың қызын ойнадыңыз, иә? Қалай енді былай? Енді қаланың қызын ойнау оңай дейді. Оңай енді көріп жатамыз ғой, қалада өскен неше түрлі қыздарды білеміз. Өзің қаладансың ба? Қаладанмын, бірақ ауылға көп барамыз. Ауылдың атмосферасына үйренісіп кету маған оңайға соқты. Өйткені мен кішкентай кезімнен бастап ауылға көп жиі баратынбыз. Кішкене қиыншылықтары болмаса, музыкальный жаңағы инструменттерде ойнадық қой біз. Аттың алып қашып кеткені. Неше түрлі оқиғалар болды. Сол музыкальный жақтан қиындықтар болмаса, образды ашуға, сомдауға маған режиссер Мерей Маханов пен Ботагөз Кенішбай екеуі маған атсалысып, күнде осы съемка басталатын кезде задачамды түсіндіріп, образымды, линияларымды түсіндіріп отырды. Толқын апай да келіп, бұл комедия, жеңіл ойнау керек деп. Ал енді екі режиссер. Қайсымен жұмыс істеген оңай? Екеуінің де ерекшеліктері, стильдары бар. Сіздің образыңыз негіз музыкантты ойнадыңыз, иә? Дирижердің қалай болды? Сіз өзіңіз музыкадан хабарыңыз бар ма еді? Мен колледжде оқығанмын. Кішкентай кезімде музыкамен айналысқанмын. Музыкальный қандай түрмен? Фортепиано, домбырада ойнай аламын. Оңай болды. Иә, әке шеше музыкальный адамдар. Демек, сізді таңдағанда шатаспаған екен, иә? Басты негізі кастинг кезінде талап сондай болды. Кішкене болсын, басты кейіпкеріміздің музыкадан хабар болу керек. Өйткені бұл музыкалық сахналар өте көп, сондықтан талаптар сондай болған. Рахмет, сұхбатымызды осы жерден үзе отырып, телехикаяның қызық сәттерінен үзінді көріп алайық. Экранға қарайық. Тимбилдинг. Сезімнің асқағаны бөгіліп тұрсын арнасына. Ертеңдер басталады бүгіннің жалғасына. Қанатың соғылмасын өмірдің мәні жатыр сонда. Сәттілік қол бұлғасын мақсатқа бара жолда. Құша бер айға талмасын қанатында. Бар әлем жайна ол болсын талабында. Алматтан қыздар келет деген соң шашынды жасат келіп едім. Тамаша, енді жалпы көрермен ретінде сіздерге осы телехикаядағы қай кейіпкер ұнады? Маған Дастан ұнады. Өзімнің күйеуімді сомдаған Бекжан ағаның образы ерекше. Жалпы бәрі бөліп жаруға болмайды, Сафуан да керемет. Бірақ енді ерекше менің айтатын жаңа Шынар апаймен Бекжан аға екеуі енді тандем болды. Керемет тандем болды екеуі. Сериалды қарап отырса, үзінділерін бір еркін болған сияқты, иә? Рахаттанып жүргені, үйткені сол Бота мен Мерей режиссерлардың рамкаға салған жоқ. Берген еркіндігі. Мақсатты дұрыс қоя білді. Алға задача дейді ғой, мысалы. Бүгін сіздер енді білесіздер ғой, оқимыз сценарий, талдаймыз. Міне осындай сахна. Екеуі де енді Ботаның бір жақсы Бота болғаны, бұл енді әйелге жақын ғой, әйелдің образын ашуға, әйелдердің қылықтарын айтуға. Сол жағына келгенде өте жақсы болды бізге, мысалы, үлкен плюс деп жатамыз ғой жаңағы. Ботагөз әйелдерге сериал түсіру оңай сияқты, өйткені әйелдер енді бәрін біледі ғой. Әйел адамына менің ойымша екі есе қиын. Өйткені осыншама бір 50-60-қа жуық адамнан тұратын, құрамнан тұратын түсірілім алаңын басқару, одан қала берді үлкен актерлармен қызмет жасау, одан былай тұрсын техникалық жағы бар. Жалпы соның барлығын алып жүру әйел зат үшін
оңай нәрсе деп айта алмаймын. Осы сериал түсірген кезде әттеген ай, осы жерін осылай істеуім керек еді деген өкініш болды ма? Жалпы мен біздің продюсерімізге алғысымды айтқым келеді, өйткені қазіргі біз биыл жастарды қолдау жыл деп бізге үлкен сенім артты. Барынша осы сенімді ақтауға тырыстық. Әрине, қандай жұмыс болмасын, сырт көзге оңай көрінгенмен, қапнаны былай емес, былай түсіргенде деген жерлер болады. Ол заңдылық, шығармашылық, ол шыңдала береді. Ол бір орында қалмайды. Тәжірибе жиналғаннан кейін қапнаны былай емес, былай жасасақ. Ендігі алдағы жобада мен енді басқа бір методика қолданам деген сияқты. Тәжірибе жиналды, ол тек қана көмектеседі, өсуге көмектеседі. Негізі бұл мәдениет үйі аты да айтып тұр, комедиялық жанр, одан кейін музыкалық қиыны сода да. Актерлар расында да аспаптар ойнады ма? Жалпы бұл жобаның тағы бір ерекшелігі актерлар өздерінің шеберліктерін шыңдап, тек қана музыкалық инструменттерде ойнап үйренбей, мысалы, Дастан мотоцикл айдап үйренді. Мен мысалы мысық дегеннен қорқатын адам, мысықты ұстап лақтырдым ғой. Қандай қиын болды, бірақ дубльмен түсірдік соны. Сөйтіп актерлардың тәжірибелері шыңдалды, өмірлік тәжірибелері шыңдалды деп айттым. Мысықты ұнатпағаннан кейін шынайы шыққан ғой. Кей актерлар болды ма бес аспап, барлық аспапты ойнайтындар? Болды, ол жаңағы біздің ансамбльдің құрамын қарасаңыздар, ол жерде профессионалдық кәсіби тұрғыдағы музыканттар атсалысты, түсті. Кеңесшілер болған шығар, я? Лай ойнамасын, эфирға шығарын болған бар кәсіби деңгейде болу керек. Яғы Батыр деген менің кеңесшім болды. Жанзира деген біздің кеңесшіміз болды, бірақ енді Батыр жайлы айта кетейін. Батырдың төзіміне енді мен таң қалдым. Өте сабырлы жігіт екен. Жаңағы саксофон деген инструмент өте қиын екен. Енді үйренуге тура келді. Батыр енді барын салды. Батырға көп-көп рахмет айтам. Ол бізде жаңағы ансамбльдің мүшесі болды. Екі аптада үйрендік қой. Бір шығарманы екі аптада үйрену керек болды. Жалпы бұл жобада музыкалық шығармалар өте көп болғандықтан, біз тіпті түсірілім алаңына дейін бізде музыкалық редактор болды, одан бөлек музыкалық консультант болды, барлығы кәсіби деңгейде қызмет атқарылды. Ағниеттің образы менің ойымша қиын сияқты, дирижер болу ол әр нотаға түсу, оның ритмін ұстау, мысалы, оның бұлай треугольник деген енді дирижерлар үшін енді өте қиын нәрсе. Мен, я, қиын болды. Сізде болды ма? Кеңесші болды ма? Я, болды. Жанзира мен Батыр біздің кеңесшілеріміз бәрімізге. Бүкіл актерлік құрамға, я. Түсірілім барысында осы кісілер болды. Түсірілімнен кейін де, түсірілім барысында да дайындықтар болды. Түсірілімнен кейін үйге барған кезде инструментімізді бірге алып, домбыра, жетіген, қылғобыз бәрін алып, үйге барып дайындаламыз. Мысалы, енді қазір кинотеатрларда болсын, телеарналарда да болсын, комедиялық жанр өте көп. Мәдениет үйі де комедиялық жанр. Енді бір қорқыныш бар ма, бір сын естіп қалам, сол комедияға бір сәйкес бір дүние жасадым бәлде, жасамадым ба? Сын естігім келеді мен, Дариға. Мен сын, мұнсын естігім келеді. Мін естігім келмейді. Мін де сын да естігім келеді. Сын өсірмесе өшірмейді деген бар. Сондықтан сын айтылған жерде пікір талас болады, ой туады, мысалы, көзқарастар өзгереді деген сияқты. Сондықтан сын айтылу керек сияқты. Бірақ қазіргі таңда телехикаямыз көрерменнің көңілін шығып жатқан сияқты. Енді жалпы мәдениет үйі телесериалы көрермендерге не береді деп ойлайсыздар? Айтар бар ма бұл сериалдың? Менің айтқым келетіні, мысалы, мәдениет үйі мен таланттың бәрі ауылда. Адами қарым-қатынас та бар бұл жерде. Тәлім-тәрбие өте басты тақырыптардың бірі әрине. Мәдениет арқылы тәрбиелеу, өнер арқылы, тек қана күлдіріп қана қоймай, жақсы ой қалдыру.
Құрметті қонақтар, мәдениет үйі телехикаясы дәл қазір хабар арнасында жүріп жатыр. Енді осы телехикая біткеннен кейін көрерменнің пікірін біле жатармыз. Көңілінен шығады деген ойдамыз, өйткен үлкен жұмыс жасалған. Баршаңызға табыс тілейміз. Керемет сериалдар көп болсын. Рахмет сіздерге де, үміттіміз, әлі талай көптеген жобаларда бас қосамыз деген ниеттеміз. Осындай жобаларымыз көп болсын, көрермендердің көңілінен шыға берсін. Рахмет сіздерге. Бүгін қонақ етіп шақырғандарыңызға. Әрқашан төріміз дайын. Жап күлген, мені естен, таңдырғандай мүлдем, со себептен, халқа тайым саған, көрген сәтте ғашық болдым бірден. Дидарыңа, қарап көзім тоймай, әр күнімді, өткізім сен ойлай, осы сезім, сақталса кен еркем, өмір бойы құдыретті жоймай. Айнасына адал махаббаттың екеуіміз болайық шығарған. Шараласам жылуын менімде, біз бақытсыз дегендерге сенбе. Сенің аппақ үмітің бар менде, менің қашық жүрегім бар сенде. Мен сені үшін күнде айналайын, оянғанда күліп қарсаладым. Мен сені үшін айға айналайын, терезеңе түнде тамсанда. Құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың кезекті қонақтары бірнеше телевизиялық жобалар мен телехикаялардың продюсерлары Ақылбек Досжан мен Гүлнұр Мамасарипова. Қош келдіңіздер. Жаңа телевизиялық маусымға қандай жоба әзірледіңіздер? Енді қандай жаңалықпен келдіңіздер? Көп жаңалық. Негізі жаңа маусым өзімізге бір күшті келе жатқан сияқты, өткені біздің бас продакшн атты өзіміздің продюсерлік орталығымыздан қызықтаймыздың жалғасын түсірдіп жатырмыз. Жаңа маусымы болады. Және де жаңа телехикаяларға келетін болсақ, Көкжал деген, енді былай қараса, қазір UFC деген, MMA деген спорттың түрлері бар, соған байланысты қазақтың жігіттері көп жерлерде әлемді жеңістерге жетіп атыр. Соған сол туралы біз сол бір телехикая, Көкжал деген телехикая түсіргенбіз. Бұл екі шын болайын деп тұрғысында, е? Спорттық драма деп айтсақ болады. Және де бір тарихи үлкен жоба түсіріп жатырмыз. Өмір жолы деген
соңғы жылдар бар ғой, телехикаялардың деңгейі көтерілді ме, әлде көрерменнің сұранысы артты ма? Бұл тәжірибемен келетін нәрсе ғой. Бірінші сериалын түсіресің, екінші, үшінші түсірген сайын сен қандай да бір сапаны өсіргің келеді. Көрерменнің қазір әлеуметтік желілер жақсы болды ғой. Мысалға, көрерменмен тіке байланыс бар. Көрерменнің не көргісі келетінін жазып отырады пікірлерін, соған қарайсың. Солардан қандай да бір нәтиже шығарғың келеді. Сол намысқа тырысасың. Сосын жаңа бізде біздің әсіресе қазаққа тән нәрсе бар ғой, жаңа қазақтар сериал түсіре алмайды. Ресейліктер, неге ресейліктер сияқты түсірмейсіңдер, неге түріктер сияқты түсірмейсіңдер деп жаңа осы диванда отырып айтатын отандастарымыз көп қой. Соның барлығын шындап келген кезде қатты шамыңа тиеді, қамшылайсың өзіңді. Неге? Оның себеп-салдарын түсіндіріп отырғың келмейді. Негізінде көрерменнің сұранысы көп. Адам қазіргі қазақта өзіміздің өмірді көргісі келеді. Жалпы сүйікті актерларыңыз бар ғой сіздің, иә? Әрине бар. Жобаларыңызға түсіп кеткен актерларыңыз да кейінгі осы сериалдарыңызға түсті, армандастарға түсті. Неліктен оның себебі неде? Себебі неде? Өйткені мысалға сен актерді аласың, өмірі ол актер танымағасын мысалға да. Бірінші рет сенің жобаңа келеді, кастинг арқылы, режиссердің таңдауы арқылы. Сен ол актер туралы мүлдем білмеуің мүмкін. Мысалға танымал еместерді алатын болсақ та, ол сенің жобаңда өзінің сондай бір мықты актерлік шеберлігін көрсетеді. Мен өзім жалпы менің жобамның жаңа абыройын асқақтатқан, жұлдызын жандырған адамдарды өте жақсы көрем. Оларды одан ары қарап та талантын ашу үшін, жұртқа танылмаған қырларын көрсету үшін мен оларды шақырам. Менде енді шамалы қарама-қайшылық бар. Менде сүйікті актер жоқ. Мен жақсы көретін актерларым бар, бірақ сүйікті актерім жоқ. Бірақ халық айтады ғой, сол ана кинодағы образды қайталайды. Қайталай береді, қайталай береді дейді. Негізінде мықты актер әр жерде образына әртүрлі алып шығады. Мықты актерлар шыны керек жерде қалмайды. Шаршады, шаршамады деген нәрсе жоқ. Халық сүйсе, халық қараса, олар деген жүрет. Гүлнұр ханым, армандастар сериалын жазу қалай идея келді бұлай? Өмірден деп жатады ғой. Өзім ойланып отырып, өмірде бәріміздің құрбыларымыз бар. Қандай да бір социумда өмір сүріп жатырмыз. Содан өзіңнің жас ерекшелігің бар, жас емес біз деген сияқты. Сол сондай бір әңгімеден әңгіме шығып осы 20 жылдыққа байланысты, жалпы қыздардың арасында 20 жылдық кездесуге бару, оның барғанда сұрану машақаты. Біреулердің мысалға өзінің өмірін сондай бір әсірелеп көрсетуге тырысу, біреудің машинасын мініп бару, біреудің көлігін киіп бару деген сияқты. Содан кейін мен миыма тарс ете қалды. Осыны жасау керек деп ше, өйткені біз мысалы махаббат туралы болсын, комедия болсын, біз қашанда мысалы жастардың хикаясын арқау етіп аламыз. Ал мен ойладым, неге біз тек қана жастардың талғамынан шығу үшін жасауымыз керек. Махаббат тек қана жастардың ортасында болмайды. Енді ердің тістеп қалған, мен биыл 25 жылдығым болды. Сол кезде барған қарап отырдым да, бәрін өзі мен ойластырып қойған тұрмын. Келсем, армандастар түсіріп жатыр деген кезде, ай Гүлдора деп қалды. Армандастар сериалының авторы өзіңізсіз. Сіз өзіңіз жазасыз сериалдарыңыз. Әрі продюсерсіз. Әрі продюсер. Мен жалпы журналистпін ғой. Өзімнің мамандығым, оқығам, дипломым бар, жаза аламын негізі мен. Мынау сияқты емес деп қойса. Жалпы жазу қоғамдағы көңіл күйді сезіну, тамырын ұстап басып көру деген нәрсе енді біздің мамандығымызға байланысты бәленбай жылдан бері ол тәжірибемен келген нәрсе да. Сондықтан мен көбінесе өзім соңына дейін бірде бір автормен сценарий жазбаппын. Ренжімесін ол кісілер. Олар өздерінің фантазиясының шеңберінде алып келеді, және де бір қандай да бір сын айтсаң, бұл менің өзімнің жеке шығармашылық көзқарасым деп қатып отырады. Мен ондай авторлармен жұмыс істей алмаймын. Және актерлік құраммен таныстырып өтсеңіз? Бұл жерде өзі бір қатар замандас актерлардан енді бір тамаша құрам осы жолы сондай бір ва-банкке бардым дейді ғой. Өзімнің идеямды өлтіріп алмас үшін мен барлығында құрбандыққа шалдым. Және де сол актерларды қымбаттығына, дәрежесіне, жаңағы не дейді, жаңа амбициясына қарамай жинауға тырыстым. Сол қымбат актерларды бізде білейікші, таныстырып жіберіңізші. Берік Айтжанов, Азамат Сатыбалды, Долға Ақмолда, Кәмшат Жолдыбаева, Мақпал Исабекова, Дариға Бадықова, Рүстем Жанаманов. Олардың барлығы енді қарап тұрған кезде әрқайсының карты. Бірақ ойлаңызшы, 15 актер жаңағы
тұрақты түрде сізде площадкаңызда жұмыс істейді. Режиссерін айтып өтіңізші. Режиссер Дархан Саркенов. Ол жас режиссер. Мен ол Дарханды өмірде көрмеппін шынын айтқан кезде. Біз қарлығаш ұя салғандан түсіріп жатқанбыз. Сондай бір түнімен, күнімен бүйтіп ауысып атқан түсірілім болып жатқан, өзім көңіл күйім болмай тұрған дәл сол күні. Өзім ашуланып келе жатқанда күліп тұр екен, сосын айтты. Мә, мен сізбен танысатын, қай күні танысатынымды білмейтін, бірақ танысатынымды анық білетінмін. Дәл бүгінге бұйырған екен ғой. Мен сізді продюсер ретінде өте қатты жақсы көремін, сценарист ретінде өте қатты сыйлаймын. Мен сізбен жұмыс істегім келеді деді. Ең бірінші сөз солай болды. Содан әлгі жерде мен деген күліп кәдімгі көңіл күйім көтерілді да, менің атым Гүлнұр деп, мен сізді танимын деп, содан бірден мен шештім, иә, осы бала түсіреді. Режиссерлер шақырған кезде қандай критерийларға назар аударасыз? Мен оны түсіндіре алмаймын. Мен режиссермен сөйлесемін. Бір күн сөйлесу мүмкін, екі күн сөйлесу мүмкін. Сценарийді талқылаймын. Өзім қалай көрем сол сериалды, сол жөндегі пікірімді айтам. Жалпы мен көмбісі режиссерлерді жек көрем. Соңғы осы екі жылда сіз қарлығаш ұя салғанда Ана жүрегі, Келін жан сериалдарын түсірдіңіз. Қайсысы жүрегіңізге жақын? Ана жүрегі мен үшін ыстық. Ол менің ең бірінші жеке продюсер ретіндегі алғашқы шығармам, алғашқы туындым. Мысалы, Ана жүрегі мен үшін нөмірі бірінші түсірілген сериалым ретінде мен тірі кезде менің жүрегімде қалады. Одан кейінгілерін уақыт көрсете жатыр. Сериал мен толық метрлі фильмдер бір-біріне бәсекелес бола ма? Енді екеуі екі түрлі бар ене. Бірақ енді көрермендер үшін айтып кетсеңіз. Негізі телехикаяның басты қалай бастайсың, қалай көрерменге бересің, сол кезде көрермен қабылдап алса, телехикаяның бір күшті несі әрі қарай соны көргісі келе береді, көргісі келе береді. Сонымен сен 25 серия түсірдің ме, 30 серия түсірдің ме, сол көрерменді өзің ұстаусыз. Енді полный метрді ойын... Сіз әлі түсірген жоқсыз толық метрлік кино? Жоқ, мен түсірген жоқ. Жоспарда бар ма деген? Негізі бар, бірақ... Мынандай ғой, қазір өмір тез өсіп жатыр. Соған мен дайындап қойын, әр сайын әр нәрсе ұнамай қалады ма бір нәрсе. Осы деп бастайым, ана жылы деп бір нәрсені ойын асырып қойдым, бұла жылы деп идеяларым ұнамай атыр. Сериал түсірудегі басты қиындық? Басты қиындық қазір идея болып қалды. Идея. Ал түсіру жазылу деген мен үшін проблемес. Жаңағыдай ғой, үлгерсең түсіресің. Кейде көрерменнен де сұрақ болады, неге ауылды түсіре бересіңдер, көрсетпейсіңдер ма басқа да бізді көрсін деп. Жалғыз Жауқазын деген жақсы сериал бар өзі. Ой, бір ұнаған бір өзіміздің бір идея болған. Сізге ұнаған ба, көрерменге ұнаған ба? Енді маған ұнаған нәрсе көрерменге ұнайды. Шынымен, Дария. Гүлнұр айтшы, өзің идеяңды сату үшін мен көрерменнің көзімен қараймын ғой. Ол өзімнің немі шығар, мен айтамын, мынау өтеді деймін. Өтеді сол шынымен. Шынымен Жалғыз Жауқазының басы бар ғой, мен көрермен өзі қызық қой, біздің айттым, басында айтып кеттім. Керемет, байдың қызы туралы да ол. Иә, иә, көрді. Сосын ол екі сериядан кейін ауылға кетеді. Шынайда ана екі серия нөл болды ғой рейтингте. Үш, төртінші сериядан кетті ғой рейтинг, ауылға барған кезде. Халықтың өзі сондай, қызық та. Енді сіз Көкжал телехикаясын түсірдіңіз, соның трейлерін тамашалап алайық. Біз мұнда жаңадан өмір бастаймыз деп келдік. Бұрынғы үйден көшу керек еді. Бәрі сенің болашағың үшін ауылдағы барымды сатып осы үйді алдың ғой мен. Анаң туралы естелік мына жеріңде сақталу керек. Спортқа ешқандай қабілетің жоқ. Ақымақ адам ғана жеңіске жету үшін өзінің намысын бәске тігеді. Ерболды мен ешқашан кешірмеймін. Сен маған көмектесе алмайсың. Маған ешкім көмектесе алмайды. Ер азамат өзің ғана емес, жақындарын да қорғай білу керек. Кімнің екенін дәлелдейтін уақыт келді. Енді оны таңдасаң, дәл қазір осы үйден көзіңді жоғалтасың. Октагон жек көрем. Октагон сенің екінші үйің. Қазақ елінің чемпионы, жүнісің жеңіске жете ме? Мен бір Көкжал туралы бір нәрсе айтып кетейінші. Негізінде ол спорттық драма дегенге мен неғып көштім деген нәрсе. Көкжал деген ол спорт. Жастар қанша дегенмен не қазіргі жастардың бір несі спортқа мықты да, сол спортты әрі қарай дамытудың мәселесі бойынша, оның өмірінде шешесі жоқ, оның ара қалай спортқа келгені, әкесі қалай оған қарсы болғанын қарап отсаң,
спорттың өзі үлкен өнер, үлкен еңбек. Бір қызықты не? Спортшылар бұл жерде, актерлар. Бір жаңа актерлық курсты да несін бітірген, бірақ жан жағында кім бар? Ерке Бұлам, Жайсан бар, ол кәдімгі нені бітірген жүргенді, бірақ дене бітімі спортшыға келеді. Жаңа сосын тайквандодан кәдімгі жаттықтырушы. Бір қызық болды сол денеде, сол көкжалдың ең мықты нәрсесі ол мотивация. Сценарийін кім жазды, режиссері кім? Режиссері Дима Қырықбаев. Авторлары Марат Оралғазин, Абылай Қасым. Диманың бір өзінің бір ерекшелігі осындай төбелес, не дейді, бөр деген сериал болды ғой, сол режиссері ол сондай осы криминалдық нәрсені, сондай байвик жанрларын жақсы көреді, сондықтан осыны ұсынған кезімізде Дима қуанып, мен өзім түсірейінші, өзім түсірейінші деп. Негізі жігіттердің сериалы көбінесе бұл жерде енді ана қорқақ болма деген сияқты емес, бірақ енді әрбір жігіт жігерленсін, өзінің намысын бермесін деген. Негізі көптеген жігіттер қолдады, өзімізде жағы келіп, түсірілімге келіп, Хамид сияқты жігіттер, жаңағы кім өзімізде жағы кім... Ардақ, сосын жаңағы Ғани деген көп осындай UFC спортында айналысып жүрген жігіттер қолдады, рахмет. Мысалы, оның да кәдімгідей төбелесінде өзінің жақ қойылым бар. Төбелес қойған кезде бір жаңағы спортсмендер өздері бөлек айтты, жаңағы каскадерлер бөлек айтты. Сондықтан енді режиссердің және видео монтаж режиссерінің қалай кадрларын алғанына байланысты ол жаңағы несі кереметтілігі, жақсылығы көп болу керек деп ойлаймын. Бір көріп шықтым өзіме ұнады. Бір жаңа деңгейдегі сериал жаңа көрініс. Ақылбек мырза, Қазақстандағы ең ұзақ сериал түсіргендердің бірі сізсіз. Сол туралы айтып кетсеңіз, қандай сериал? Ол негізінде тағы да жаңа айтып отырмын ғой, бір продюсерлық бір не болды, қызығушылық болды маған. Неге біз осы түріктер, жаңа Мексика, жаңа кәрістер ұзақ түсіреді, біз неге түсіре алмаймыз деп. Сонымен бір арнаға осындай ұсындым. Шыны керек, пайдасы тек қана дәлелдеу болды. Дәлелдеу. Пайдасы болмады. 120 серия, әр серияның несі талабы бойынша, арнаның талабы бойынша менде 70 минут болу керек болды. 1 сағат 10 минут әр серия болу керек болды. 8 ай түсірдік. Рейтингісі жақсы болды. Кәдімгідей, өз жерде бір айта кететін нәрсе, ешқандай атақты бір-екі ғана актерлар болды эпизодта. Енді қадам басып жатқан актерлар, қалаға, Алматыға енді келіп жатқан актерлар ойнады, бірақ режиссерлардың мықтылығы, режиссерлар деп жатқаным, үш режиссер түсірді ол жерде, басты режиссер болып Айгүл Ақсамбиева шықты, сол бәрі қадағалаумен түсіріп шықтық. Ақылбек аға, мысалы, бір жылда сіздер оншақты енді сериалдар түсіретін компанияның бірісіздер, санына қарайсыз ба, сапасына қарайсыз ба? Мен сапасына әрине қараймын. Біздің компанияда өзіміздің штатта 5 режиссеріміз бар, 10 авторымыз бар, сондықтан ол сапасы түспейді деп ойлаймын. Негізі енді айтып өттім ғой бағана, бір әр жылда өзімнің бір жақсы неғылатын болады да. Бұл жылы мен осы Хабар арнасында түсіріп жатқан Өмір жолы деген сериалға қатты уайымдап, қатты кіріп кеткен бір дүнием болды да. Дүнием болып жатыр, әлі түсіріп жатырмыз. Өткені біз көктемде бастадық, 4 сериясын түсіріп қойып. Енді ол жерде 30 жыл ұзақтық болғаннан кейін қыста болу керек, жазда болу керек, көктемде болу керек. Сондықтан біз әлі түсіріп жатырмыз. Негізі бірден-бір мақтанып кетейінші, көп деген актерлардың, мықты актерлар түсіп жатыр. Соның біреуі Әділ Ахметов, сосын Азамат Сатыбалды түсіп жатыр, сосын Гүлжамал Қазақбаева апайымыз түсіп жатыр, жаңағы кім үлкен әулет басын Иманәлі атамыз түсіп жатыр. Көп деген тағы да басқалар, енді оны бәрін аша бермейін, актерлар мықты. Негізі Гүлнұр айтып керек, осы мықты актер болса бір кәдімгідей дубль аз болады. Бірақ енді өзіме де қоя кетейінші, актерлардың гонорары өсіп жатыр ма? Негізі, Дариға, шын айтасың, өсіп кеткен, өте өсіп кеткен. Амал жоқ, ол да рақ. Жоқ, ол дұрыс негізі, мен оны қолдайым. Режиссердің өзінің деңгейіне қарап гонорары болады, аз емес. Мысалы, оператордың гонорары аз емес. Сценарий өте қымбатқа жазылады. Ал соның барлық
жанрдағы актерлар болмаса мүмкін емес, қағаз күйінде қалып қояды ғой. Сондықтан жалпы актерлардың өзін қымбат бағалауын мен қолдаймын. Егер ол соған тұратын болса, сол қаламақысына тұратын болса. Қазіргі кезде, енді Дариға сендерге байланысты емес, сіздерден кейінгі төменгі актерлар жастарын айтып отырмын да, өздерінің амбициялары мықты. Қойып алады да бүйтіп, жоқ, мен мынандаймын, мен инстаграмда мынандай, а мақыл төлек деп жаңағыда келген кезде оның жаңағы ойыны, сахнаны ашан алмауы, сахна тілі, именно сол ең бізді құрайтын нәрсеміз, сахна тілін айтпай ақ қойсақ та кәдімгі сөйлеу білмеу мәселесіне келіп қаламыз. Содан кейін менде болды, менде түсірілім кезінде кәдімгі тоқтатып актрисаны ауыстырған кезім болды. Продюсер болу ол өте өте ауыр. Және де қызықты, әрі ауыр. Сүйікті жұмыс болғаннан кейін бір қуаныштарыңызды, бір өкініштеріңізді, бір жұбаныштарыңызды айтып кетсеңіздер, қысқа-да қысқа. Қуаныш дегенде мен продюсер болғанда қуанамын. Мен жалпы өзім мамандық таңдауда қателеспегеніме қуанамын. Ол деген адамның ересек өмірге қадам басатын кездегі ең басында тұрады ғой, негіз ғой ол кәдімгідей. Фундамент дейміз ғой. Сол кезде өзім интуициясыма жалпы жаңағы басқа да ойларға берілмей интуициямның жетегіне кетіп журналист болғаныма, телевидениеге келгеніме, одан продакшнға өткеніме, сол жағынан қателеспегеніме қуанам. Өкініш, құдай сақтасын, менде қандай да бір өкініш жоқ екен. Ол кішкене болады, енді ол өкініш деп айтуға болмайды шығар. Кішкене көңілге түсетін жерлер, әттеген ай қап деп қалатын тұстар өте көп. Өмір болғаннан кейін. Сондай нәрселер болып тұрады, бірақ қатты өкініп осы жатып қалдым дейтін, Құдайға шүкір басыма түспеп, солай бола берсін. Жұбаныш дегеніміз, ол менің немерем. Жалпы жасалынып жатқан, түсіріліп жатқан дүние, біздің үстіп азаннан кешке дейін ақтер көктер болып жүргеніміздің барлығы кім үшін? Атақ үшін емес, абырой үшін емес, ол жалпы өзіңнің шығармашылық амбицияңды, өзіңнің ішіңдегі жатқан потенциалыңды жүзеге асыру үшін мен өмірді бекер сүрмеген екенмін деп ертең өзіңе өзің есеп беру үшін ғана жасалады, және де сенің ұрпағыңның алдында қандай да бір жауапкершілік. Мен өзім продюсер болғалып, өз өмірімде продюсер болып жүргеніме қуанамын. Өкінішім бар, әттегенай дегенде жағы, сон әй деп қалатын кездері бар. Жұбаныш деген мен жақсы көре аламын, мен жұмысымды жақсы көретін. Мен кейбір кезде қатты не қойған кезде сериалдарымды қарап отырамын да, болды. Мен соған жұбанам. Ол творчестволық жағынан айтып отырмын бәрін. Өтірік өмір сүріп жүрген жоқ екенмін ғой деймін. Сериалдарыма қарап, тарихта. Титрдан әйтеуір бір алып тастамаса болды деп ойлайсың. Өткеніме өзім сериалдарға түспеймін ғой. Титрдан алып тастамаса болды. Жалпы баяғы анау шаң басқан архивтерден табылармыз деп Мұқағали айтады ғой. Сол сияқты ең болмағанда соңғы титрлардан табылармыз деп жүрміз ғой. Шынымен да, басында да жоқсың, аяғында әйтеуір әйтеуір. Жоқ, ол жұбаныш шынымен. Сосын мен ана адамдардың айтқанын істей беретін адам емеспін. Гүлдір айтып отыр ғой өзінің келесі. Менің келіп үйге келгенде бір адам маған бұйрық бере алады, ол менің қызым. Сондықтан басқа ешкімді мен тыңдамаймын, әке шешемді бір қызымды тыңдаймын. Өткені мен бір қойып қойған нәрсе мақсатым бар. Қыз бала 15-ке дейін әкесі еркелету керек. Әрі қарай өзі кімнің қолына баратын мен білмеймін ғой. Сондықтан мен оны өте өзіме миыма тығып алған, менің қызыма 15-ке дейін бәрі болады деген. Сондықтан сонымен сөйлесем, сонымен ойнаймын, өзі фигуристка, соның жаттығуында мен ләззат аламын. Болды. Ал құрметті біздің продюсерлеріміз, келгендеріңізге үлкен рахмет. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін, берерлеріңіз таусылмасын. Негізі сіздерді жақсы көреміз. Бізді мен сіздерді жақсы көреміз. Құрметті көрермендер, біздің Ақылбек мырза бас прода тек телехикаялар түсірмейді, және де әншілерге де қамқорлық жасап продюсер болады. Сахнада керемет әнші Дана Кентай. Қабыл алыңыздар. Рахмет. Өзі кеміз бір адамбыз.